Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Рома. Және, достар, бүгін біз деген, короче, Майнкрафтта выживаниямыздың бесінші бөлімін жалғастыратын боламыз, достар. Және де мен сіздерге айтатын бір маңызды жаңалығым бар. Ол, короче, маңызды жаңалық, достар: мен деген осы видеоның алдында бір видео түсірдім. Ол видеода, короче, мен деген шахтаға бардым, кішкене шахтаға бардым. Сосын барып тағы да, короче, мына шахтаны білетін шығарсыздар, қазір сіздерге көрсетіп жіберейін. Мына шахтадан мен тағы да андай сундук көрдім, иә, іштерінде сундук көрдім. Сосын барып біз шахтаға барған кезде, төртінші бөлімде, оның ішінен екі алмаз шыққан болатын, достар. Сосын мен тағы да оның алдында кішкене шахтаға кіріп жүрген кезде, ол кезде видеоға түсіріп жатқан едім. Сол кезде, достар, менде тағы да осындай сундук тауып алып, соның ішінен тағы да екі алмаз шықты, достар. Сосын мен екі алмаз не істеп, сосын барып қуанғаннан кейін төрт алмаз болды, достар. Сосын төрт алмаздан кейін верстактан не істеп, ана алмазный кирка жасадым, мінекей, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Сонда бір ғана алмаз қалды. И және де мына наковальняны жасағаным тупо, достар, түспей қалған, осының бәрі түспей қалған, иә. Мына щитті жасадым, бірақ та щит жасау өте оңай, өздеріңіз білетін шығарсыздар. Мінекей, железоның бәрі кетті менде уже мына наковальняға. И мен шахтаға барған кезде осындай железоларды таптым, иә. Достар, енді тупо түспей қалған, білмеймін мен қалай тупо түспей қалғанын, соған жыным келіп тұр енді. Достар, ренжімеңіздер, бірақ та сіздер сенесіздер деп ойлаймын. Короче, достар, тупо видеоға түспей қалған, иә. И, короче, біз деген қазір жасайтын затымыз, ол біз не жасаймыз бүгін? Қора жасаймыз. Қора дегенде, иә, осындай қора. И және, достар, мынандай өзгеріс бар. Короче, мына жаққа ферма жасадым, кішігірім пшеница фермасы. Мына жақта андай өсетін заттар, ана өткен бөлімде шахтаға барған кезде семені, анау мынау тапқан болатын, сол осылар, короче. И қазір ұйықтап алайық, түн батып жатыр, иә. Достар, короче, тупо түспей қалған, ренжімеңіздер енді, достар. Короче, біз деген және де мынандай өзгеріс бар: мына жақтың бәрін тазалап тастадым полностью, достар. Қаншама киркам кетті вообще, примерно бір 15 штук кирка кеткен шығар, шынымды айтайын. Мынаның бәрін тазалап шықтым, себебі мынаны уже қоршаймын, кәдімгідей ұзақ бүйтіп қоршап тастау керек, достар, иә. Короче, мына үйдің есігін жаба салайық. Короче, біз деген алмаз табу керек бізге, тағы да бір алмаз, себебі зачаровка жасау керек, иә. Бүгінгі бөлімде, достар, біз қора или не жасаймыз деп ойлап отырмын. Мен қазір портал жасаймыз деп отырмын. Портал, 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 короче, достар, иә. Бірақ та мен қазір портал жасайтын сияқтымын, достар, себебі маған, менде алмазный кирка бар, иә. Короче, бүгін бізде портал жасаймыз, иә. Бізге не керек вообще? Бізге керек заттар олар ведро керек. А, лава и так болады ғой жақта. Короче, неге түсейін, шахтаға түсейін. Короче, бізге не керек? Обсидиан керек, иә. Обсидианды мен қаяқтан табамын, оны білмеймін, бірақ та табу керек маған. Пока что мына жаққа түсейін мен. Короче, мен бір шеттен лава көрген едім негізінде, бар ғой, иә, бір шеттен лава көргем. Мына жақ па сондай, әйтеуір. Короче, іздегенде лава іздейік, достар. Лава іздегеннен кейін кездесетін боламыз. Короче, быстрый перемотка, достар, кеттік. И, короче, достар, біз деген лаваны әрең дегенде таптық. Мына жақтағы не, өздеріңіз білеміз, данж бар, иә, пауктың данжы. Короче, достар, мына паутиналардың жартысын алып алайық, себебі ана жаққа дейін бару керек бізге. Короче, біз деген лаваны, мінекей лаваны көріп тұрмыз. И бұл лаваны қазір мен алатын боламын, достар. Короче, қалай істешеді? Лаваға бүйтіп құямыз, е? Или бір ғана обсидиан шыққан ба? Чё-то, чё-то, достар, непонятка отыр. Жарайды, онда алайық мынау бір обсидианды алдық. Достар, мен қазір пауза қоя тұрамын, себебі мына нені тауып алу керек бізге. Обсидиан, сол үшін обсидиан тапқаннан кейін кездесетін боламыз, достар. Кеттік. И, короче, достар, біз деген қазір ғана лаваны таптық. Мына үйіміздің жанында бір осындай түбі кесіліп кеткен шақ-шақты тауып алдым да, и мына жақтан лаваны кездестірдім, достар. Қуаныштымын осы лаваны тапқаныма. Короче, енді былайынан құю керек бізге. Все. Бәрі болды ма? Енді нормально деп ойлаймын, достар. Енді алайық. Әрине, бұл быстрый перемотка болған. И, короче, достар, біз деген қазір ғана алып алдық 12 обсидиан. Енді, короче, үйімізге баратырық. Короче, шығамыз и міне осы жерден тауып алған болатынмын мен. Иә. Короче, енді қазір біз портал жасап, сосын сразу не істейтін боламыз? Бірінші ұйықтап алайық. Иә. Ұйықтаймыз, короче, біз порталды үйдің ішінен саламыз, мынаның астынан. Қазір бізге не керек? Тас, железо керек бізге. Екі железо ма? Иә, екі железо керек. И бізге еще то кремень керек қайтпақшы, ё-моё. Кременьді қаяқтан табамын мен қазір? Бізде гравий жоқ. Жарайды, достар, онда біз қайтадан баруға тура келеді. Ана жаққа, бағанағы шетке. Үйімнің дәл жерінде криперлер тұр. Толып жүр ғой кәдімгідей. Мінекей, бағана мына шеттен мен гравий көрдім. Ё-моё. Міне. Короче, енді осы жерден кремень табайық. Шыға ма, шықпай ма кремень? Все, шықты. Короче, енді кіреміз қайтадан, үйімізге баратырық. Иә. Все, кеттік енді үйімізге тез-тез барайық и тез-тез бітіріп тастау керек осы серияны, достар. Және, достар, комментарийға жазып кетіңдер, мен Skywars түсірейін ба, әлде түсірмеймін ба, соны жазып кетсеңдер өте керемет болушы еді. Осы Skywars'ты бәрі күтіп отыр. Иә. Короче, жазып кетіңдер, Skywars түсірсін десеңдер, ана лайк басып комментарий қалдырып кетейік. Иә, Skywars түсір, анау мынау деп. И қазір кремень мына қоямыз, и мынаны мына жаққа. Все, болды. Біз деген біз қай жаққа салайық? Біз деген қай жаққа салу керек негізінде? Мына жаққа салып көрейік деп тұрмын да менше қазір. Мына жерге салып көрейік, достар, или үйіміздің ішіне ма? Жоқ, мына шахта ғой негізі. Үйіміздің ішіне сала салайық осы порталды. Портал в ад. Мынаның орнына. Короче, мынаны бүйтіп аламыз да. Мынаны бүйтіп алып тастап, былай қойып қоямыз и, короче, мына жаққа бүйтіп салайық. Мынаны кішкене үлкейту керек, ё-моё, маған. Короче, достар, саған быстрый перемотка болады, достар, кеттік. Короче, мінекей, достар, бізде портал дайын болды. Иә, өте керемет портал. Қазір мынаны бүйтіп алып тастау керек, иә, себебі мынау мынандай салу керек қой маған. И кішкене төбесіне көтеру керек, достар. Короче, өте керемет болды деп ойлаймын. Наковальняны алып тастадым. Наковальняны бір крышаға ма істеу керек бар ғой, үйдің крышасына. Және порталға кіріп көрейік. Егер қатып кетпесе, қазір лагать етіп. Иә, короче, өте керемет болды деп ойлаймын, достар, серия. Иә, короче, қазір кіріліп жатыр. Ё-моё, нормально шеттен шықтық, походу, бар ғой. Е, мына жақтардың барлық заттарын бәрін алып тастау керек қой маған, бар ғой. Короче, үйімізге қайтайық тағы да, достар. Портал жасадық, өте керемет, достар. Иә, енді бізге соңғысы ол эндер портал жасау керек, бірақ оны білемін, оған дейін барам ба, бармаймын ба. И, короче, достар, бізде осындай серия болды. Ұнаса, лайк басыңыздар. Келесі бөлімге кездескенше аман сау саламатта болыңыздар, достар. Комментарийға жазып кетіңдер, скайварс түсірейін ба, түсірмеймін ба. Короче, достар, давайте, қош сау болыңыздар.